6 жылға бас бостандығынан айрылған Гаухар Әлімбекова сот залынан ақталып шықты. Алаяқтық бабы бойынша сотталған әншінің апелляциялық шағымын қанағаттандырған сот алқасы дәлелсіз айып тағуға болмайтынын айтты. Тіпті судья әншінің өзі де жәбірленуші екенін жеткізді. Алайда 40 мың долларын даулаған арызданушы Бағыт Назарова мұндай үкіммен келіспейді. Ал арымның тазалығын дәлелдедім деген Әлімбекова жақын күндері қайырымдылық концертін бермекші. Толығырақ тілшіміз Мақсат Мәлік тарқатады. Қолхатпен бостандықта жүрген Гаухар Әлімбекованың жүзі жабырқаулы, көңілінде күдікпен үміт арпалысқан әнші судьяның соңғы сөзін тағатсыздана күткені анық аңғарылады. Ал бүгінгі шешуші сәтте нақты айғақтың жоқтығын дәлелдеткен сот алқасы Әлімбекованы кінәсіз деп таныды. Әлімбекова Гаухар Серікбаевнаны Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабының 4-ші бөлігі 2-ші тармағымен тағылған айып бойынша кінәсіз деп танылып, іс-әрекетінде қылмыс құрамының болмауына байланысты ақталсын. Гаухарды қолдауға келген қауымның қуанышында шек жоқ, күдігі сейілген әнші болса, отырған орнында көз жасына ерік берді. Естеріңізге салсақ, алаяқтық бабымен айыпталған әнші қаңтар айында 6 жылға сотталған еді. Жәбірленуші Бақыт Назарованың айтуынша, бірнеше жыл бұрын жақын құрбысы болған эстрада өкілі тұрғын үй кешенінен үй алып беремін деп одан 40 мың доллар алыпты. 6 жылдан бері үй тұрмақ ақшасын қайтара алмаған ол сотқа жүгінеді. Алайда Әлімбекова қылмыстық істің соңына дейін соқыр тиын алмағанын айтумен болды. Қысқасы, әділдік жеңді. Бірінші әрине Алланың арқасы, Аллаға деген сенімнің арқасында. Негізінде мен де жәбірленушімін. Ол соққа дейін айтпай келдім. Ол бір үйден ұтылса, мен үш үйден ұтылдым. Ол бір жарым жыл бойы үйін жалға беріп отырды. Көп халық түсінбей жатыр оны. Сондай-ақ атышулы істе басты айыпқа тартылып 6 жыл 8 айға сотталған және рақымшылыққа байланысты жазасы екі есе мерзімге қысқарған Феруза Ордабаева да сот отырысында Гаухардың кінәсіздігін айтқан. Ал жәбірленуші Бақыт Назарова бүгінгі үкімнің әділдігіне күмән келтірді. Мен үшін бұл соттың әділетсіздігін тағы да бір дәлел деп отыр. Мен кассациялыққа беремін, одан жоғарғы сотқа, одан да жоғары сатыларға, бүкіл әлемдік сатыларға дейін барам. Ал сот залынан ақталып шыққан Әлімбекова жақын күндері сахнаға қайта оралып, қайырымдылық концерт бермекші. Жазығым не, мен әлі түсінбеймін, бармайды жазған бір ісім деймін. Үкімнен кейін әншіге әріптестері жинаған 40 мың доллар жайда назардан тыс қалмады. Өйткені бұған дейін адвокаттар жәбірленуші бұл қаржыдан бас тартып 80 мың доллар талап еткенін айтқан еді. Енді көпшілік жинаған жылу қайырымдылық шараға жұмсалады екен. Мақсат Мәлік, Қайрат Зиябек, КТК, Алматы.